естіп біліп жүр. 2019 жылғы сайлауда да жақсы белсенді қатысып, өзіңіздің активіңізді адам екеніңізді көрсеттіңіз енді. Жаңа бастама бастап жатсыз екенсіздер. Қоғамдық ұйым құрып. Енді оңды болсын бәрі. Рахмет, рахмет. Сіз шаруаларыңыз алға басып, мына қазір елімізде де үлкен саяси өзгерістер де болып жатыр ғой. Естіп жатсыздар, бәрі білесіздер. Көп нәрсеге рұқсат етіліп жатыр деген сияқты. Енді ойлаймын, ол да дұрыс деп. Сізді де өзіңіз как ұйымдастырушы ретінде танимыз. Енді ойлаймын, сізде бір шешімге келеміз бәріміз де деп. Мына енді біздің білуімізше енді сіз билікке деген, Нұр Отанға деген шамалы енді өзіңіздің сеніміңіз почти жоқ қой енді. Негізі дегенмінде қазір қоғам белсенділері саясат қараласып жатыр, естіп отырған барсында жаңалықтарда ма Жанболат Мамай да өзінің партия құрамын деп көздеді. Сіздер де солармен бірігіп мына 1 наурыз митингті жоспарлап отыр екенсіздер. Бұл енді митинг болғанда ол жерде енді митинг деп айтылғанда енді келді ғой, біздер сондай сондай бостандықта кімдерді босатсын, сондай сондай үндеу қалдырғымыз келеді, сендер қолдайсыңдар ма деді да бізге. Біз үйрендік, яғни енді ол бостандыққа шыққан жақсы ғой қазақтардың енді білуім сонша. Біздер оны ол жерде бізде оқығанда бұл қағазын бізге дасканан түсіндірген жоқ та бағанағыдай. Енді айтты да, осылай осылай біздер сөйтіп үндеу жасағымыз келеді, сендер қолдайсыңдар ма деп біздерге келді. Сондай мәселелеріңіз болса алдын ала арыз жазу керек, білесіз, мүмкін рұқсат беріп қалар ма едік. Белгілер жасап жатыр, ұстыкілер жасап жатыр. Реально шыны керек ол. Еліміздің баласы жерде тәуелсіз болсын, шамалы ашықтығын көретсе болу керек. Жоқ, ол дұрыс қой. Енді мен бірақ ол жерде мысалға біздердің айтқанымызда, мысалға мен ол жерде неде ойламаймын да, жаңағы ошибкада. Біздер енді басқа зат нетіп жатырмыз, талап етіп жатырмыз. Біздер мына кімде Мақсұт Боқаевтың мысалға бостандыққа шығуында мысалға да сөзін шыны керек та, жаңағы Қытайдың бауырлары мысалға жатыр ма неде, олардың бәрі бостандыққа шыққанын қалаймыз. Мысалы біздер басқа ондай не жоқ қой, біздер ол митингке шығамыз дегенмен ойбай манағы қолымызға пышақ алып или манағы не алып шығып жатқан жоқпыз ғой, правильно? Біз шығатын болсақ та 10 күн бұрын кәдімгі заң бойынша немізді жазып как положено қылып шығамыз. Негізгі мәселем ол емес, мен не істеп отырғаным. Хорошо, иә. Содан кейін мына жаңағы сол департамент араларында жаңағы не болып қалған сияқты болды, бір келіспеушілік па? Жоқ, келіспеушілік деп айта алмаймын. Мен келіспеушілік деп айта алмаймын. Неге? Потому что мен нейтральная позиция ұстаймын да. Маған ол халық партия ма, ол демпартия ма, маған ол нетпейді да. Мен бақылаушы да, правильно? Мен ашылдым мысалға, ол общественное объединение ашылды. Мен бақылаушыларды оқытуымыз керек. Себебі дейтін біз қосандықтан білеміз, қосандықтан сенбей қалдық. Сөзің шыны керек. Қосандықта бізді алдады. Мен артымнан бален адамды ерттім мысалға. Сөзің шыны керек. Бален адамды ерттім. Артымнан келген жастар ерді. Біздер автошеруге шықтық, неттік, бірақ бізді неткен жоқ, алдап кеткен жоқ па лақтырып. Мен неге, кім маған қазір кепілдік, маған кім не береді мысалға, что демпартия, не болмаса халық партиясы действительно халық атынан шығып жатқан деп кім айтады оны маған? Солай ма? Мен сондықтан сенбеймін. Мен айттым, мен нейтральная позиция ұстаймын дедім. Түсініп отырмын ғой, алдында жеңісті сіздің бірге жұмыстасыңыз ғой. Иә, жұмыстаспыз біздер. Иә, онда да алдында не онымен де келіспей қалдыңыздар да сіздер де. Келіспегенін білмеймін де. Ойым былай ғой, енді ұсынсын өзінен де былай айтсақ, мына енді Нұр Отанға, егер Нұр Отанмен бірге жұмыс жасай алмасаңыздар, неге демпартияның қатарына қосылып, мысалы мына жігіттер сіздерді көп енді не істеп отыр екен араларында да, қолдап отыр екен, соны неге қосылып бірге жұмыс жасамайсыз? Кіммен, демпартиямен ба? Сіз маған өзіңіз не предлагать етіп тұрғаныңызды біліп отырсыз ба? Сіз не маған сонда демпартияға қосыл деп, или демпартия ненікі ма, биліктің адамы ма? Ол биліктің адамы емес, енді сол мақсаттарыңыз бір ғой, енді ойлап отырсам. Жоқ, мақсат бір, сіз маған өйтіп нетпеңіз, во-первых, мен өзімнің жаңағы нелері, жаңағы Аян, Әлібек, оның күніге шейін Әлібек кіммен, Аянмен кездесіп бір неге келісіп келгендей болдық бір шешімге. Кім, Талғат Аян ба? Иә. Иә, онымен не жайлы жоспарлап не жайлы? Жеке енді ол келіскендей болды, сіз екен. Енді түсінікті екен, иә, енді түсіндім бәрін. Соны не істеп жүрген сізді сұраныс, өтініш ретінде сол енді бір мақсат қоғасын жетеді. Короче, мен бөлінгеннің бөрі жейді дейді. Егер мақсаттарыңыз бәрі бірдей болып жатса, соған қатарына қосылып ертең 25 ақпанда сәуірде Мамайдың жаңағы жиналысы болайын деп жатырмын бастамашылықпен, соған өзіңіздің ықпалыңызды тигізіп қолдау көрсетіп
бірге бір бастан жей. Сіз именно осы айтқан сөзіңізден кейін мен хер барам ол неге бар ғой, именно Алматыға, потому что бұл жерде білініп тұр, что действительно сіз айтып сол қазір Талғатпенен бір неге келдік, бір шешімге сіздің алдыңызға келіп деп отырсыз, мысалға да, тем более мен аяғымды атап баспаймын, тем более белгілі, что бұл қосаның екі кені. Все. Жоқ, сіз мені не сатып алайын деп отырсыз ба? Иә. Мен қараңыз, мен 27 жыл бойы жұмыс істеп келдім да, может быть, сіз маған угроза жасағыңыз келетін бар да, жұмыстан шығарамын нетем деп, не істейсіңдер ол сендер? Мен бірақ сатылмаймын. Мен бір позициямен тұрдым ба? Мен бір позициямен тұрамын. Иә. Сабыр сақтаңыз, самал. Айтып отырсыз ғой, егер самал соған не беріп, ықпалыңызды тигізіп, көмектесіп, бір жұмыс, бір мақсат қой сіздерде. Сіз неге сонда, мен сізге түсінбей отқаным, сіз неге демпартияға мысалға не беріп отырсыз, соған мен түсінбеймін. Мен талан таржыға бөлінбей, бір жерден, ана жерден мына шетте мынау айқалмай, мына шетте мынау айқалмай, бәрін бірге бір жерде болғанын. Мен сол үшін бөлек кеттім. Мен сол үшін, мына өзіңіз айтқандай, офис ашыпсыз ғой деп, мен сол үшін, қырылмау үшін, сондай нетпеу үшін мен бөлек кеттім. Менің мақсатым бақылаушыларды оқыту. Анау бастайды, демпартия бастайды, сосын мен ана сіз шығасыз. Мен әрқайсысы не істегенше мен бір ойым, бір мақсат, бір жоқ, керек емес маған. Сен не предлагаете? Мен ашылдым, мен халықтың мүддесі үшін ашылдым. Мен за честность, а? Біздер Еуропа деп сөзін білесіз ғой. Біздерде негізі көп нетпей отқанымыз, біздерге бәрі да. Нұр Отан ба, біздерге бар ғой. Нұр Отан болсын, мейлі бағана Қазақ демократиялық партия, Халық партия не деп отырып қой. Біздер аузын ош деймін мына. Нейтральная позиция. Араласқымыз келмейді да. Нейтральная позиция. Біздердің тек мына ертең мына депутаттар сайлауы болады, алдағы уақытта бағанағы президент сайлауы болады. Біздерде сонда тек халық кімге дауыс береді, сол адам алса болды. Ол кімге беретін жоқ, Тоқаевқа бере ма, ол тағы да ішінде кімдер түседі. Бізде разница жоқ та, біздің өзіміздің басында келісілгенде солай болды да, біздер өзіміз. Қайда Тоқаев? Жоқ, кімге берсе де, мысалы, нейтральная позиция дейсіш, нейтральная позиция. Ешкімнің мүддесін біз қорғамаймыз деп айтсыш дейді бізде. Кімге дауыс береді? Сол, иә, нейтральная позиция. Түсінікті, иә, мен тәуелсіз бақылаушы кім екенін енді білемін, кездестім, жұмыстармен де білемін, енді ол жерде не істеген жоқпын. Бір ойланып өзіңіз не істеп көрмесеңіз, сол демпартияға қолдау көрсетіп, қолдау жоқ. Не істесеңіз де ол істеңіз, мен демпатияға қолдау нетпеймін деп нетемін, айттым ғой мен. Сізге енді өз қолышымызды береміз. Жоқ, керек емес, рахмет. Мен өзімнің балдарым аман болсын, маған ештеңе де керек емес. Сатылатындар сатыла берсін, мені сіздер не ақшамен, не немен сатып. Жоқ, керек емес, сіз мені сатып алайын деп тұрсыз ғой былай қарағанда, дұрыс па? Сіз мені сатып алайын деп тұрсыз ғой былай қарағанда, демпартияға қолдау бер деп. Значит, бұл демпартия деген қосанов екі деген сөз. Хорошо, что мен қазір қасыма нені алып келдім. Если өзім келгенде, онда действительно мені не деп ойлайтын едіңіздер. Жоқ, қалай ойлайсың сен? Енді мына қара, акимат демпартияны қолдап отыр. Талғат демпартия келді, мысалы келді. Митингке шығады. Жоқ, Талғат не деді кеше? Енді жақсы. Сіз ренжімейсіз? Ну, оның енді жеке неміз ғой. Сіз Асқарбек есіңіз? Асқарбек. Жүрсенің ба? Я просто бағана айтқанда, біздер оларды қолдауға біздер қандай не көмек көрсет, неге біздер сондай неге деп отырамыз? Жоқ, сіздердің өздеріңізде ойлағаным ғой, өздеріңізде адамдарыңыз бар, не бар, жаңағыдай қазір уже қатарларыңыз көбейіп, не істеп жатыр, соның бәрін бір жұдықтай түйіліп бастасаңыздар дегенім ғой жұмысты. Бөлектенбей. Сіздерге одан қандай не болады деген ғой. Акиматқа қандай не, сізге қандай пайда? Акиматқа жаңа айтып отырмын ғой мен сіздерге, жаңа айтып отырсыз митингтеріңіздер да, жаңа митинг бойынша болған. А, сол әр кім әр жаққа тартпай. Иә, әр жағын әр жаққа тартпай. Сіздер жаңа айтып отырсыз, сіздер онымен келісесіздер. Иә, Боқаев шықсын, анау шықсын, жаңа полиция әкімшілерге қарсы деп отырсыздар. Иә, шықсын, бірге шығамыз деп отырсыздар. Мына қарап отырсам мақсаттарыңызда бәріңіз бір. Ертең-ертең шығасыздар, сіздер сұрайсыздар, олар сұрайды. Әрі бері жүрмей деген ғой, бір Атырау өңірінде соның ішінде әрі қарай. Мен даже да қазір да, ол даже ертең ана 1 март деп айтылды ғой кеше, оны жасыратыны жоқ, оны бәрін сіздер ана жүйеден неден көріп отырсыздар. Мен даже 1 мартта шығамын деп те айтпаймын. Мен мына сіздің мына неңізден кейін бар ғой, мен 1 мартта шығамын деп те айта алмаймын. Неге десеңіз, олар өздеріне значит да планка көтергісі келеді менің білуімше. Мен қазір сізге айтып отқасын, мен сізге айтып отырмын да мысалға, ренжімеңіз, мен сөйтіп ойлаймын сразу. Значит, ешеге жоқ, керек емес, керек емес, маған өйтіп нетпеңіз. Мен енді осыдан кейін митингке де шықпаймын, ештеңе де шықпаймын. Ол қалай осында, сіз маған айтпайсыз, ол қандай келісім келген, айтыңызшы маған хотя бы Талғаттың.
Енді жігіттердің көбі енді бәрі енді демпартияға қосылуға не істеп отыр ғой, сіз деген артқа тартып жүреді. Жоқ, мен тәуелсіз бақылаушымын. Мен нейтральная позиция деп мен сізге басынан бастап айтып келдім. Мен бүткіл жүйенің бәрінде айтатын, у меня нейтральная позиция. Мен не демпартия, не халық партия, маған тіпті кім болсын, Нұр Отан болсын, мен ешкімді нетпеймін. Мен ашылдым, мен тек қана адалдықпен, адалдық жолменен дұрыс немен жүру үшін мен сондай немен ашылдым. Маған басқа нені айтпаңыз. Мен қазір сіздің білуімше жаңағыдай сізге көмектесемін, бүйтемін, сөйтемін деп сіз мені сатып алғыңыз келіп отқан сияқты. Просто мне этого не надо, түсіндіңіз ба? Тіпті жұмыстан адами не ғой, қарым қатынас қой, сату. Жоқ, жоқ, жоқ. Жұмыстан шығарып жіберсеңіз де мен нетпеймін. Маған вообще сен қандай ал қандай не істейсің ал Рустем? Ал жақсы, мен ем қобым. Бұл жерде мен Асқарбектің дұрыс айтып отқан, мен бағана айтып отқан типі, сендер ертең митинг жасасыңдар дейді да, мысалы бір күнде митинг сұрайсыңдар дейді. Иә. И келеді де бағанағыдай талғаттар келіп митинг сұрайды, сонда мен екі жаққа жүрмін. Енді білмеймін, біздерде митингке оны пока неткен жоқ, енді дальнейшем онда нетсек те он күн бұрын сөздің шынына келгенде біздер ешкімге сеніп жатқан жоқпыз. Орынбасарымыз ғой, орынбасарым иә, ешкімге сеніп жатқан жоқ. Өзіңіз қалай енді өзіңіз ешкімге сеніп жатқан жоқпыз иә, сөздің шын. Менің өзім ойым тек қана әділ сайлау болса екен, мен соны қалаймын. Сөздің ішінде мен сонымен жүрмін, басқа ештеңеге мен нем жоқ. Бағанағы сайлау болады ғой, халықтың дауысы ұрланбаса болды деп, сол үшін біздің алға қойған мақсатымыз. Сіз маған бір нәрсені түсіндіңізші, Асқарбек, бір нәрсені түсіндіңізші, мысалға сіз неге именно демпартия деп отырсыз? Бұл жерде мен түсінбей отырғаным сол да, неге халық партия емес? Мысалға Ырысбек аға мысалға нетейін деп жатыр да, ана көше бірдеңе партия деген ашылайын деп жатыр мысалға, неге олар емес? Сіз неге именно демпартияны қозғап қалдыңыз? Қосанов екі болып тұр ғой, маған сол тікесін айтыңызшы просто. Ондай емес, енді мен сіздің ойым қазір енді үлкен жаңағы нелер рейтингіде несіде үлкейіп келе жатыр ғой қазір демпартияның, сол алдыңғы партиялардың бірі болуы мүмкін. Сосын айтып жатырмын сізге, сіз де қолдау көрсетіңізші соларға деп. Қол қойдым өйтіп, печатімен қолды қойдым өйтіп, рейтингі құрсын олардың өйтіп көтерілген. Керек емес, кеше ана машинаға шығып та, кешегі андай нелерге шығып өзінің планкасын көтергені ол маған керек емес. Действительно нетіп, мен оны, мені осы именно осы сіздің неңізден кейін мен оны вообще қолдамаймын. Мен сізге сөздің шыны керек. Бұл сіздің нақты позицияңыз ба қазір? Да, мен нақты позициям, нақты шешім. Мен тек нейтральная позиция ұстаймын, болды, ешкімге де нетпеймін. Ойлаймын мен сізбен бір жақсы бір мәмілеге келеміз деп. Жоқ, мен нетпеймін. Енді сұрайтын, енді бұл әңгіме өзіміз арамызда қалсын. Жоқ, әрине арамызда қалады, ешкімге айтпаймыз біз оны. Былай шығып алып нетіп, әрине. Просто біз бар ғой, жоқ, сөздің шыны керек та, мысалға біз Қазақстан ішінде қазір мінекей жерлер сатылып жатыр. Партияны қолдағанда сіздерге келіп кететін не бар деймін, қандай не бар деп. Келіп кететін деген жоқ, мен сіздерге сол айтып отырған бір жұдырықтай түйіліп, бір ашық позиция, ашық конкуренция жасайтындай бір қабілеті бар партия болсын деген оймен ғой. Енді просто мен түсінбей тұрғаным ғой бағанағыдай. Енді ол партия, ол партия енді билікке қарсы шығып жатқан енді партия ғой деп, сондай болып тұр ғой қазір. Билікке қарсы шыққанмен де ол деген енді қарсы шығып бір переворот жасайын деп отырған ештеңесі жоқ, ол деген нақты қарапайым халықтың жағдайын. Короче, Иван Инам деп, короче, тегі ашып алғысы келіп отыр. Иван Инам деп отыр ғой да, сонда дейтін оған сенім жоқ болып отыр ғой Рустем бұл жерде. Сөздің түкі тері. Мен мындай предлагать еткеннен кейін мен вообще нетіп отқан жоқпын көп, Рустем, сөздің шыны керек. Жоқ, сен қалай ойлайсың? Тем более кім Талғат келіп кетті дейді, кеше келді ма, қашан келді? Кеше. Сол айтқан болып тұр ғой, значит да, сол сая манағы келіспей жүр, бүйтпей жүр деп, менің артымнан бәлен жастар бар екен біледі ғой. Сол кісі онда неткеннен кейін бар, кеше маған соққан екенсіз ғой сіз, осында келіп кеткеннен кейін. Выходит так, да? Жалып саған болып тұр ғой онда маған да, что келіспей жатыр, кейін қатар тартып жатыр деген сөзбен неткен болып тұр ғой. Соңғы неңіз осы бұл өзіңіздің позицияңыз? Менің өзімнің позициям сол, мен нейтральная позицияны ұстанамын. Ренжімеңіз кім, Асқарбек? Мен соңғы нем сол. Мен ойланбаймын да, сіз айтып тұрсыз маған ойланыңыз, бүйтіңіз деп. Мен ойланатыным жоқ, мен екі есті ондай немеспін.
бір не ұстамым бар, со ұстамыммен мен қаламын өзімнің. Менің басты нем қазына бақылаушыларды оқыту, сауаттарын ашу, юридически подковым болу үшін нелерін ашу. Біздер өзіміз бай айтқанда, мен өзім ұш жүгінде заң-законды білмеймін сөзің шыны керек. Заңды, кәрімгі нелерін бәрін оқып, баппауы мен кәрімгі соған еткіміз келеді. Мен қазы басты мақсат менде сол. Тем более, мен сіздің ұсынысыңыздан кейін, мен демпартияны вообще мен қолдайым деп ойламаймын. Митингке де шықпаймын, ештеңеге де шықпаймын. Себебі мен рисковать етіп, өйтіп нетпеймін. Мен ойладым оларды, халықтың партиясы, действительно, біздің халықтың мүддесін қорғайтын партия, не ғой деп мен негізі өзім екі ойлы болып нетіп жүрген едім, бірақ мана сіз мындайға предлагать еткеннен кейін, онда вообще мен. Онда да ойланып көрсеңіз, уақыт бөліп. Жоқ, мен нетіп алмайсыз. Ағылдарыңызды ақылдасып, байқа.